Сәлем, сәлем достар. Сәлем достар. Сіздермен бірге Көзайым Және и папам. Бүгін біз анандай ойын ойнаймыз, башня. Еще осындай шапалақ ұрып көрейін бе? Менде шапалақ бар ма? А, астында тұр ғой. Қай жерде? А, мынау ма? Мен ұрып көрші. Ойбай! О, анау екі шапалақ ұстап алыпты. Кәне ұрып көр мені. Ой! Мен ұра алмай жүрмін ғой шапалақ. Экранды басасың бірлеп. Басып тұрасың ба болды? Жоқ, баса саласың болды. Ана қызды неметіп көрші. Ұра алмайды. Жоқ, өйтпейсің. Бүйтесің. Міне, алдың. Көрдің ба? Иә. Басасың экранды. А, все понял. О, енді бір сағат Ал керек. кеттік па? Кеттік ойнайық. Бастаймыз. Бастаймыз, мына жаққа, мына жаққа секіреміз ғой, иә? Жоқ, міне мына жаққа. Не, лестница тұр ғой, көріп тұрсың ба? Мен шығып кеттім ғой мына жаққа. Жоқ, міне тосаң жарайды, кел. М? Достар, ең қызық болайын деп тұр. Міне тұрмын ғой. Міне мына жерде лестница тұр, сол жерден келе салмайсың ба? Қай жерде? Міне тұр ғой лестница. Жоқ, ол жер емес міне. Жоқ, міне тұр ғой, папа. Қай жақта? Міне тұр ғой. Міне тұр ғой лестница. Қалай көрмей тұрсың? Е, ана лестницаға шығамыз ба? Ал кеттік. Көрмей қалдың ба? Ал. Папа мына жерді неме етеді екен. Тролль жасайды екен, мына жерден ақырын өтейік. Ананы Ол баса алмаймыз ба? Баса алмаймыз, олар бізді тұр, ананы осы серыйды жоқ қылып жіберсе, біз ішіне құлаймыз. А, ақырын ақырын жүру керек, иә? Мына жерден өте саласың, болды. Тролль жасамайды бізді. Кеттік, тосып тұрмын. Мен ақырын ақырын келе. Бір-бірін құлатып жүр ғой Ана анда. қараның үстіне шығуға болмай ма? Аналар спарема келе жатыр ғой. А? Қараның үстінен өте шықты ғой аналар. Міне мынаны басасың бүйтіп. Міне көрдің бе? Жоқ болып кетті. Ойбай, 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 папа қаштық кетті. Байқа ана жерді, анандай Aa, стрелка. мені ұшырып жіберді ғой аналар. Ай. Ұшырып жіберді ма? Иә. Тосып тұрмын енді. Жаңа мен өттім ғой ана тролльдан. Иә. Ана жақты басшы, кәне сен. Қай жақты? Ана жақты. Қайсы, мына жақты ма? Иә. Сен құлап кетесің ғой. Aa, мені ұрып жіберді біреу. Кім? Қай жақтан шықтың? М? Мен мына жақта жүрмін вообще. Қай жақта? А, міне. Өтіп кеттім. Папа, тостым сені. Мені тағы ұрып жіберді. Шапалақ береді екен олар. Мхм. Мына білесіздер ма, достар? 6, 7, oh my Merry Christmas. 6, 7, oh my Merry Christmas. Сол үшін лайк басып кетіңдер. Так, анамен жүреміз ғой деймін, е? Ойбай, ой. А, біреу өте шықты ғой, секіріп, секіріп. Қазір мен неметем. М? Болды. Ана немет. Аха, болды, өте бер. Ай, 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 жоқ. Жабылып қалды ғой. Енді қайтадан неметесің. А, мен біреу. Е, ана сені тролль етті деп ойлап А. қалды, наверное. А. Мына жақпен өте салмайсың ба, папа? Неғып қиналып жүрсің мына жақтан өтпей? Ана. Ойбай, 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 мені тролль етіп жүр мына жақта. Мен құлап қала жаздадым ғой, бір қыз Аха, шапалақпен. құлап кеттім мен. Өтіп берейін ба? Қазір, өзім өтемін. Ойбай, шапалақпен бір бір бір. Сен немен басу керек ана жерден? Ештеңкені баспайсың, өтесің жай. Ана жерден ештеңкені баспа. Ай, тағы құлап кеттім. Кім істеді? Өзіңмен өзің құладың ба? Біреуді ұрамын деп құлап кеттім. Не үшін? Шапалақпен. Алдында тұрып. Маған бір қыз маған шапалаққа ұрам деді да өзі құлап қала ма? Так, мына жерден қалай өтемін? Өте саласың былай былай, Секіріп, секіріп, секіріп па? секіріп, иә. Сырғанап. Ойбайға, ойға, ойға. Секір. Ойбай, ойбай. Байқай, е, құлап кететін сияқты. Ай, мына жақтан өтейік, мұз екен. Былай өтесің бұл жерден. Былай секір. Камераны. Ай. Былай өтсей, папа, мен сияқты тез өтесің. Өттік әйтеуір. Мына жерде лестница бар екен. Берге. Берге. Біреудің арқасымен шығып кеттім ғой. Қазір, тоқтай тұр. Арқасы емес, сен лестницадан шықтың. Кеттік. Опа. Ай, гидик. Тоссам мен демекші. Кім, біреу өшіріп тастады ғой деймін, иә? Жоқ, мен ғой, аны өзімен өзі жоқ болып кетеді біреу басса. Қайсы, ананы ма? Иә, жаңа бастың ғой сен, тосып тұрмын мен сен. Қайтадан шығу керек болды ғой, иә? Достар, өте қызық. Достар, лайк басып, комментарийға жазып тіркеліп кетіңіз. Мені ұрып жіберді біреу. Қызық, ә? Достар, Ай. достар, ертең біз Барри деген ойынды ойнаймыз. Күтіңіздер. Мен қамалып қалдым бір жерге. Кәне, қай жерге қамалып қалдың? А, мына лестница. Е, сен неме тастады ғой? А? Тролль етіп тастады. Оны істейміз енді. Қазір мен баратырмын. Екі адам ойнаймыз. Мына жақтан шығасың. Қай жақтан? Біреу ашу керек қой, иә? Иә, қазір мен ашуға барамын ғой. Қазір баратырмын. Баратырмын, дос. Көп адам қамалып кетті ғой мына жерде. Сенің қасында ма? Мгм. Қызыл, қызыл ма? Қазір баратырмын. А, реклама шығып қалды. Оп, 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 оп. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Шықсай. Давай, давай, давай. Ой, Бастым. үстім жабылып қалды. Давай, кел, кел, кел. Ох, ох, өттім. Ух, ух, ух. Кеттік. Ана жақтан өте сал. Кеттік. Аққа тиюге болмай ма? Аққа тисең, хпың аздап аздап кетеді. Ай, мен тағы құлап қалдым. Тосып тұрмын. Ана жерді қарап тұрайын ба, тролльді? Мгм. Достар, өте қызық болады. Хпың азайып қалады екен, иә? Иә. Хпың аздап аздап азаяды ғой. Ары қарап тұрмын. Сен қайдасың? Папа, байқа, мына қыз неметіп жібереді екен. Ұрып жібере ма? Кеттік, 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 иә. Ай, мен де құлап кеттім. Кеттік. Е, телепортация жаса. Е, чекпоинт тау деймін ана жерде. М? Чекпоинт. Былай пайда боласың өліп қалсаң. Сондай ау деймін, иә? Мгм. Кеттік. Кеттік. Менде реклама шыға берді, ана немелер. Робуксқа тұратын заттар шыға берді. Солар жаман, е? Мгм. Папа, ана жерді байқа, бірінші мен өтіп алайын, содан кейін сен өтесің, е? Тоқтай Қай тұр. жерден? Мен ана жерден, сен бағана құлап қалдың ғой. Тоқтай тұр, өтпей тұра тұр. Иә? Өтпей Иә, тұра иә. тұр. Не көрдің ба, жоқ болып кетеді бассаң. Аха. Қазір Е, тоқтай пайда тұр. болады екен, а? Мгм. Ал, өте бер. О, өттім. Жүр, кеттік. Мынадан өте бер. Мына жер ештеңке емес. Опа. Кеттік. Мынадан жүре берсе құламаймын ба? Ау. Құламайсың. Мына жерге қарай келсе, жүріп жүр. Былай былай. Иә. А, иә. Мына жерден былай өтесің. Ай, ана ұрып жіберді. Астыға бір ақ түстім ғой мен ше. Ма! Саған ответка осы. Түсіріп жібердім оны. Түсіріп жібердің ба? Мхм. Ең астына еще. Ответка. Ай, мен құлап кеттім. Ответка еще. Арамы екен, иә бұл? Жаман қыз. Достар, лайк басып, комментарий жазып тіркеліп кетеміз. Мен астында жаман қамалып қалдым. Қамалып Мгм. баратырмын. Біреулер қамап тастады ма? Өзінше үстіне өте шығайын деген да, қамалып қалдым. Өзінше болуға болмайды ғой. Қай жерінде тұрсың? Ашайын ба? Астында тұрмын, иә. Қай жерінде тұрсыңдар? Ау, жаба сал. Кеттік. Ойбай, қой жаздадым ғой. Опа. Ай, маған не болды? Қайта, қайта. Мұңайып құладың ғой. Иә? Иә. Үйрену керек қой саған ана башнядан өтуді. Иә? Мхм. Біреулер неметіп тастады ма? Сапалақпен періп тастады ма? Шапалақ. Жоқ. Өзің құлап қалдың ба? Өзім құлап кеттім. Мен спортпен айналысып тұрмын. Айналып өте салайын. Қиын екен мына жер өту. Құлап кете жаздадым ғой. Астында жүрсің ба? Не жүрмін? Қолым үйренбей жатыр. Әдейі басып тастасаң, е. Ойбай, ойбай, қай құлап кеттім. Пың деп Майнкрафттың дауысы шығады екен да. Кеттік. Опа. Ай, мен құлай бердім. Ана секіретін басынбай Қиын жатыр екен ма? мына ойын. Достар, біз қоштасамыз. Сіздермен бірге Көзай болған и Папа, всем пока.